Яғни бүгін мен тағы да Brawl Stars түсіремін. Бұл Роза Дарын Кизетпен Дакогис, Дакогис деп аузым келіп қалған ғой. Ол бір рет мен жаңадан түсірген боец Калетпен ойнайды. Бұл Калетті түсірген видеомды осының алдындағы видео, соны көріп кетіңіздер. Сәлем, достар, сендермен бірге мен, Дарын Кизет. Және де бұл Алланың аккаунты. Және де Алла мылжыңдап сөйлеп тұр. Қазір бір біріміз кіріп алайық Brawl Starsқа. Кір, кір. Шақырып алайық. Еще менде бар. 8 битті 10 ранг. 8 битті мықты шақырып жатыр. Уже мына аккаунт қайтадан басына келді ма? Қандай карта, мен көрдім ғой ана. А, тоқта. Калет ойнайын. Броу. Ба, Қазір, бір минут. Давай О, парну. Подарок. Қарасай, мынандай да 500. Мындай да 500 болды. Мен көрдім, екеуін де алдым ғой еще мен. Молодец. Сол, соны алсаң, саған монета да беріледі ғой. Қандай монета? Монета ше? Жетон жинап. Мынандай. Монета бермейді. А, Тоқта, монета бермейді. Жетон, қанша жетон жинадың, сонша монета беріледі. Бірақ квест орындасаң, онша монета берілмейді. Әкел, Халетпен ойнайық. Халетпен ойнайық. Қалет. Мен сенің Джеккиң. Ей, сәлем, достар. Бүгін отклонение кетіп тастамайсың ба? А, жоқ, мынада ворон бар. Кімде? Мына бір адамда войт бар. Ой, ол мен мықты адамдарды ғана аламын, шақырамын ғой, білмейсің ба? Мә, Алан. Жаман. Сенде әлі Бибиң жоқ па? Сондай везучий. Калет түсіп тұрып, Спраут, Леон түсіп тұрып, Эдгар түсіп, Пайпер түсіп тұрып, Биби жоқ. Эй, ладно, готов. Давай, да. Е, азырақ алсайшы, айлы. Ей, маған бәр. Джеки Чан. Ұтылып қалса, ренжіп жүрме. Калетпен бірінші рет ойнап тұрмын, Калет. Ей, тоқта, анау артындағына мен барамын сындырына. Колет, Колет. Бірінші рет. Котлет қой, котлет. Котлет. Соны Бірақ урона, иә. Еще бұрын алысқа атады, қазір жақынға ататын болып қалған ғой. Сол ғой. Тоқта, бірінші тексеру керек, шөпте адам тұрмай жоқ па. Әйтпесе саған жалын өлтіріп тастайды. Не етмейді, өлтіріп тастайды. Мына жақта картас банка тұр. Сонда мен А, рикошет. Көмекке келе. Бірақ мен Рикодан таяқ жеймін дейсің ба? Колет. А, мына Карлда ульта бар. Мамма мия. Өтіп мия. Е, мен досыма тиісіп жүр, а. Мына Карлды өлтіріп тастады. Карл, it's my name. Reality, it's my cave. Екеуін бірден өлтірген сол. Красавчик. Атың Наруто Удзумаки, красавчик. На, на, красава. Карл алдын, сен өлтіріп тастадың ғой. Шах. Ай, ай, сосын дыш. Ана жақта. Столкновение. Эль Примоға столкновение қалдық. А, жоқ, Роза. Қасында Эль Примо тұр, сен, а, жоқ. Джесси. О, мынаны өлтір. Сразу. Мен ана хедшот бере саламын. Алыстан өтіріктен ата салсам, хедшот беріп жіберемін ана. Тағы ойнағың келсе, беріп жатамын ғой, если что. Қатты ойнағың келсе. 800 ғой. Мен тезірек мына рикошетті күшейтіп тастауым керекпін. Соңғы затым қалды күшейтетін. Достар, мен неге видео шығармай кетті десеңіздер, проблемадан проблема шығып кетті деймін. Е, айтшы, ол не үшін видео? Видео шықпай кетті сол. Видео Не үшін екенін өзімнен сұрауым керек. Білмеймін. Е, короче, сен видеоға қалғың болмай жүр ғой, желание. Сол үшін шығар. Ә? Видео түсіргің келсе, түсіресің ғой енді, аппетитің болса. Е, готовый. Қайдағы парный столкновение? Один үш ойнаймыз де. Один үш нокаут ойнаймыз де. Атап қаламаймын мен. Ойнаса ойнаймыз. Халет деген ше? Негізі Халет Спайк жақсы көреді ғой. Эдгар емес. Эдгар. Спайк. Эдгар. Сенбесең, оның кітабында Спайктың суреті тұрады жүректердің ортасында. Кім айтты? Ө, мен Ютубтан көрдім ғой ол. Мен ТикТоктан көрдім. ТикТок сила, Ютуб могила. Алар айттым деген шығар, брат. Е, болды. Мен уже бір адам өлтіріп тастаған ғой. Не болса, о болсын. Мен кішкене олар жақындай салсын. А, Джеки! Ой, нубай, нубай. Мен Чикті өлтіремін деп жүрдім ғой. Ша, шах, шах, шах. Бергеле. Еще сен розасын басқа басқа. О, а, ой, красавчик. Өлме, өлме. Жеккидан өлме, Жек. Ол Джеки өлтіріп тастайды мені. Жек. Ей! Ё-моё. Шыңғырамын. Соны айтам. На, на, на. Аллам, ұр, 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 ұр. Ат, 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 ат. Ульта. Дай, ұр. Ай. Блин. Екі. Екі-ақ мен саламын мен. Мен бір. Арамчик. Короче, ше менде аграф квест бар екен, соны ойнап тастайықшы. Или мына захват тастаңызшы, мама жоқ. Ей, өзің лишний қойсың. Бастысы парной қойшы. Альхамдулилля. Парной қойшы маған. А бро, захват кристалл. Как раз захват кристалл. Захват қызық қой. Жоқ, блин, Розам басқа байет салайын деп едім. Кетпей! Роза, құрти, Роза. Шық, шық. Көмектес, ё-моё, ат давай, ұр. Ей, менің уроным өте-өте. Екі адам өлтіріп тастады уже. Ой, красавчик, айырылып жатыр. Кисл хорис. Мен мына жақта качок, міне. Сен бізді қорғайсың. Брокты өлтіріп тастадым, Брокты. Сен бізді қорғайсың, типа. Менде ульта бар бірақ. Сен біз кішкене. Екі адам өлтіріп тастадым, көрдің бе? Иә. Ашумен. Ашумен. Ашумен деген. Ну, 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 ну. Блин, ала. Бірақ да мен көп адам өлтірдім ғой. Иә, мен жаңа Брокты өлтіріп жүрдім. Біз кішкене. Біздің қорғаушымызсыз, біз ұтыламыз. Қорғаушы ты где? А, міне. Қорғаушыға көмек. Мен өлтіреді, мен өлтіреді. Қаш, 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 ше, ше, ше. 10 рет өлтіріп жатырмын. Ур! Ай, красавчик, қашыңдар, қашыңдар. Ой, өліп қалдым. Ультамды қолданып. Молодец, маған. Достар, ничего страшно. Брокты өлтірге, жоқ, Брокты. Қорғаушы, қорғаушы, давай гем жинаймыз. Ни в коем случае сендерден таяқ жемеймін. Көрдің ба, атап өлтіріп тастадым. Давай, қаш, қорғаушы, қорғаушы, қаш. Енді мен қорғаймын. Услит алып алайын, услит, услит. Бесағың несі? Ой, банкісі несі? Ойбай, кристалл. Банкі деп үйреніп қалғансың, иә? Мен де кейде банкі деп қойғам, бір. Так, келсе бол, сені қорғаймын, сенде 8 вообще. Хо-хо, победа. Менде емес, генерал Гафста. Мен бәрін істеймін. Генерал Гафста өте күшті ойнады. Кім? Вообще чуть-чуть қалды ол. Ай, Розамен ойнай берсей. Менде как раз Калетпен квестім бар еді. Ой, 56-ға жетіп алғансың ғой. 200 ақ монета. 200 саны 60-қа салды. Достар, короче, мен уже миллиардер мега ящик аштым. Дым түспейді, айтайын. Ал мен уже мынандайларды ашып жатырмын, ашып жатырмын. Крысасың, иә? Сен әлі 60-ға жетпегенсің. Бірақ та мен бұл аккаунтты, мысалға ше, в общем ше, мен сенен тез көп, сенен қарағанда тез деп жатырмын. Давай, қорғаушы кеттік. Ой, мына Кольт оған согласиться етпейді ғой. Кольт қорғаушы болу керек сияқты. Кім бірінші банкін алады, сол істемейді, қорғаушы болмайды. Мен алып кеттім, мен қорғаушы болмаймын. Бұлай. Демек, Кольт өлткен мен өте шорттым, защитамда, урғынымда. Білмейсің ба, не Калетті әлі күнге дейін. Ай, мен банк алып. Ала, маған өлуге позволь. О, болды, мен емес өлткен мен. Не алдым? Енді Кольт қорғаушы. Бірақ ол Кольт оған келіспейтін түрі бар. Сол ғой. О май гад! Эль Примо. О май гад, шешін көтім. Эль Примо екеумізді де өлтіріп, мені төртімді алып кетті. Мені өлтіріп тастады же. Не ұрға түскені мені. Ұрға түскен. Ол кетті. О, Эль Примо жабын, Эль Примо, Эль Примо. Ух, өлтірдік, өлтірдік, өлтірдік. Төртеуін бүкіл мен алдым. Крыса, да? Еще менде мынандай ба? Мынандай менде бар бір. Кольт қой, палибасын кольт қой. Сол. Қорға. Өлеміз. Қорғау. Аты қорғау, бірақ өзі ісін қарасаң, мен ұмытмын. Қазір қорғағанда да мынандай мен қорғаймын. Аз, енді алан алса, адал қорғаушы. Мен әжесін отқан жоқпын. Қорғаушы. Қорғайды енді бізді. Болмайды. Ой! Өлмең, өлмең. Ух, өлтірді. Оларға зонаны беріп қою, центрді беріп қоюға болмайды. Мен Алланың. Купи ему няню? Nice. Nice. Оларда 9 ғой, ё-моё. Өлтір Поконы. Поко читер. Мен кімей? Бермеңдер, бермеңдер. Атаң басы берейін. Мә, ұтылып қалсақ ше, обидно уже. Аған аға, сен тайып кетті өйткені. Сен защитасы мықты болып алып, қорғашты болмай кеттің. Да, келесі раундта ұраласың. Зато урон неге? Захватқа салып, орындалып кетті. Иди, орындалып кетті. 500 неплохо. Қара, уже 57-ге жетіп алдым. Қара, азақ қалды. Больше ешкімге повезет. Давай, 2 предмет, пожалуйста, 2 предмет. 2 предмет, 2 предмет. Ой, атаң басы саған түспейді бұнда. Короче, кеттік. Сен қорғаушы боласың ғой, если что. Мен захватқа салып ойнамаймын. Оны баспаймын. Тоқта, мен басқа қандай ойын? О, Броу-Бол. Броу-Бол. Броу болған. Джеки Чанды аламын. Ойланбас. Броу болған ма мен? Броу болған. Кімнен мықты емес? Жоқ, мен мынаумен мықтымын. Бірақ оның рангы көп. Еще его пассивка гаджет бар. Палау! Мен Спраутпен мықты едім бұрын. Қазір ұтылып бара жатырмын. Жаңағы, не. Мен Спраутпен нормально ойнап қоямын. Квест үшін ойнағым ғой кішкене. Короче, зона қазір кетіп. Ай, то есть, короче, зона деп. Ай, короче, зона қазір кетіп қалды. Ограбление ойнап кеткенсің ба? Сол, ойын қуып кетті. Еще квест орындап кеткен ғой соған. Ограбление ойнасам деп. Алан! Офигеть, Шелли! Еркек! Алан, еркек дейсің ба? Мә, ана бұл алып кетсе әзірге. Бұл қырып-қырып, допты алып-алып. Мені өлтіріп-өлтіріп. Көтін, Нита, қолтық дейді. Қолтық па, ай, красавчик Шелли, ай, красава. Шелли екеуміз жүрсек алдық. Мен ультамен ұстап тұрсам, Шелли ультасына өлтіріп тастаймын. Сен кімсің? Мен Джекимін. Ұстап тұрсың. Негізі, мен близнецтардан таяқ жеймін айтқандай. Мен Спраутпын ғой. Биби алу керек та. Биби бар ұқсап, адам бар. Биби бар адам ұқсап айтамын ғой тек, ә. Алан, Алан, защитада да қал. Защитада қал. Мә. Ой, мал. Мал. Аны сындырып кетті ма? Я. О, тупой. Алан, сен гаджетің әлі бар ма? Иә, үшеуі де бар. Мә! Офигеть, достар. Ойбай, мен видеоға кеттім, сөйтіппін ғой. Достар, біз видео... Ойбай, клуб 100 зат жазып. Ема. Бірақ сендердің клубтарыңнан шығып кетіп едім. Тоқташы, клубың что за фигня? Сені танитын ешкімің жоқ қой? Кіре саламын ғой. 10 мың кубок па еще? Сен ең көпсің. О, сен бір клуб білмейсің ғой. Бір адамда 50 мыңнан астам кубок та. Клубында қанша кубок ойлайсың? Ең көп клубтан еще көрейік. Списки легендов. Клубы. Ал саған 44 миллионнан көп. Емаям. Оны санап отырудың өзі әжеп қиын. Мен Спраут ойнап көрейін. Мен Джек кем ойнап көрейін, Джек. Мен Биби ше, Биби айырады. Көтімді айналдырып береді, айтайын. Мен мистер Пи айырады. Ма, ма, Мына Биби орын шықты. Оны Гүлбану. Оны пока что мен алатын сияқтымын ғой. Атаң басы. А жоқ, сен аласың. Мен Бибиді алатын шығармын. Ульта керек, нуптар, мә, мә керек болса, ат тастайсың ғой. Әкел бер допты. Ода ульта бар еще. Мә, мистер Пи почти өлтірейін деп қалдым ғой. Алды, жүгіріп кетті. Қорғаңдар менде доп. қорғап отырып қуатында жүр. Жіберейін. Алан, сен тупойсың, иә, настолько. Оп, ультаты. Мортисің болғанда жақсы болар. Ойда, ойбай, ультам жоқ болып кетті, гаджетті басып үлгермедім. Найс. Ультам бар екен, көріп тұрған жоқсың ба? Өтірік соғып отыр ғой. Давай, давай, қақпаны жауып қой. Жауып қояйын, жауып қояйын. Жа! Мен, мә, Алан, топ маған, топ маған тиіп кетті ғой. Е. Сол сен әшейін үстінен баса салдың ғой. Үстінен баса салған жоқ. Бүйтіп көрсетіп тұр едім. Доп өзі лақтырып кетті маған. Сразу резко беріп қалды. Ау. Ау. Менде ульта бар, ұстап тұрамын. Ойбай. Ұстап тұр, ұстап тұр. Ой, красавчик. Менде ульта жоқ тұр маған. Орын деген чита. Урболдарды, мына скиндерін білмейсің ғой. Король булдарды. Читактың атасының, бабасының, бабасының, атасының бабасы мен саған айтайын. Қумашан. Слишком ондай емес. Урболдарды. Ойбай, ойбай, Алан, екеуміз ой. Алан, как гол тоқтап біттік. Оралбал. Түйесі тұр. Ай, достар. Ё-моё, достар, это минус 4. Короче, мен спутпен ойнамаймын, спут. Черт. Ойлап қосыл, броул бол емес, фармер ойнайықшы. Броулдың квестін орындайсың. Давайте мына ойнайық. Броул бол, байысымды ауыстырам. Оралбал болсын ба? I'm dog. What about? Сен Дэрил досай. Go, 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 it's пал, пал. Еще бізге тағы бір ближниктан ататын. Білесің бе, Дэрилдің ағасы бар ғой? Дэрилдің ағасы. Беко? Бұл. Бұл інісі жынды. Ағасы тупой. Інісі тупой. Дэрил бұлдан таяқ жейді ғой. Ағасы інісімен таяқ жейді дейсің ба? Дэрил мықтырақ. Бұл мықтырақ. Білмей жүр екенсің ғой. Рикошет кілт. Бәрі ашып тұр ғой. Дым атпай тұр ма? Менің ульта бар уже. Кімсің? Дэрил. Ойбай, ой, тұр, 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 тұр. Мен мына жақта ешкімге пас бере алмай, үш-ақ адаммен ойнай алатын. Фуды бұл. Фу, броу болсын. Пух. Ой, бәрібір. Хей, боқмыш. Чу! Ту! Давай, жер! Мә! Достар, енді Дарын кестен шақырып қалды. Әне, кеттік. О, о, ей, Дарын кесті орға. Лақтыр! Гол! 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 Ата, өзім ғой ультам бар, ғой ультам бар. Мен дейтін афк болып жүрдім. Кешіріңдер. Алан, давай. Кешірің. Да. Гол! Звездный игрок мен болмағанда кім? Сол ма? Әрине, мына. Мен деймін, вообще афк болып жүрген. Көрдің ба, мынандай тактика мықты екен, а? Дэрилдің рангы көбі жаман да. Енді бір Дэрилмен ойнап көрейін. Дэрил өзінде жоқ қой. Мен көтімдегі жүнім. Жүнімді шығарамыз. Мен інісі екенмін ғой. Аға, қойдым. Но, но. Аға, қойдым, қойдым. Давай енді ондай тупойлар емес. Шүкір, прямо не мықты скиллі. Шара, ша, ша, ша. Мына қатыратын гаджеті бар екен. Қатыратын гаджеті бар екен да. Ол екен. Қатыратын гаджеті бар екен. Сенде гаджет жоқ па? Қып қосып алайын десем. Қыпы, қыпы. Ана Дэрил. Мә, ол қалай близко болып көрдің ба? Көрдім. Мә, менің гаджетім жоқ болса. Ну, пик. Ё-моё, крыса сен. Мә, Алан жестко болды, әмін шынында. Алан, ультаңды ат, Эль Примо. Жоқ, Эль Примо айтып жатырмын. О! Кетің! Алан, қорқасыңдар. Қорқып жатырмын ғой, аяқ жедім. Аюдан таяқ жеймін мен неге екен? Менде мынау телефон мамамыз кішкене үйренбегенмін. Қорғаңдар қақпаны. Қалың гол соққан бұл. Мына қатыратын гаджетіме айырып жатырмын мен. Алан, не ультаңды қолданып жүрсің? Менде гаджет жоқ екен ғой, мен гаджет басып тоқтап алайын десем. Екі гаджет бірден керек маған. Минус эль. Ну. Динамайк, рубамайк. Менде ульта бар, Эль Примо. Минус Нита. Эль Примо! Менде ульта бар. Ульта бар. Мен саған ультам тегін берем де. Го, го, го. Бар, бар. Мен де ульта. Мен берем дегенде ульта резко толып қаламын. Мен тастап отырсың, а? О, тоқта! Аламын, ультаңды керек. Мен ультам керек, бәрі ғой. Шоша! Ат, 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 ат. Қолтықта катаешь. Қашып кететін ульта. Эль Примо, ем. Респект. Екі рет нәрсе ойнады. Алан, я, екі гол ғой. Гол чуть-чуть қалады ғой. Алан, ей, жолдас берем, давайте. Давайте, Эль Примо, давай, Эль Примо. Эль Примо, саған сеніп тұр. Панай. А, ойнамай қояйық мен. Қатады сенің телефоның. Ойбай! Достар, короче, осымен видео аяқталады. Халық Алан, бірақ күлкіге өлдік қой, біле білсең. Қош сау болыңыздар. Сіздермен бірге болған мен Алан KZ және Дарын KZ. Қош сау болыңыздар.